Менің атым Айбике, Умархан қызы. Яшаймын Дагестан Республикасында Бураншы ауылында. Кадрия Темирбулатова, еніме. Қыс мезгілі ауылыма мен қайтсам, болсаға да енем мені күтеді. Ем құшаққа алып мені аяулым, екі көзден көз ясларын сүртеді. Тыртықлаған сыпатынан көз яслар, өбіп ерінім мен аламан. Қартайғансың менің әзіз дүниям, бұл ойдан қалай өзім толаман. Еске түсті ялаң аяқ яслығым, сен айдыклеп өстірген шақларым. Сөз қазнасы, жүрегімнің бекесі, сен таныттың маға туған яқларым. Ерларымын, таң ойымын сен енем, енің жүрегіне кіргенсің. Навай ойған қыздың яслық ойларын, біріншілей сен аяулы білгенсің. Асыл болдың, енем, маға қарашы, өз ерларым көп кісіді қуанта. Енем, сол ерлардың сесінде сен үйреткен сөздерінің қуаты. Амансыз ба, Ноғай халқым? Мен Капиева Азиза, Бейімбет қызы. Маға 13 яс, Қарасу ауылда яшаймын, мен 9-шы. Бүгін сізге Нұрбике Муталапова, Кадрия Темирбулатоваға бағысланған ятлауды айтқым келеді. Шөл юлдызы. Көп тіллерде, көп ерлерде айтылған сенің атың. Айға ұмтылған әрі қыз. Неге сынды қанатың? Ноғай шөлдің бүлбілі. Неге ерің үзілді? Саңыраған шоқырақ. Неге сазың бұзылды? Кішке халқың ішінде қайратылсы сен едің. Қайсы елде болсаң да сен. Ноғайым, дей едің. Бүгін болса, саулай халық келді сенің қасыңа. Кадрия, күллер сенің басыңда. Бәрі сенің yazғаның саңырар ерлар болып. Шөл үстінде сенің атың ярқырар юлдыз болып. Зарифа Кажаева, Ногайский район, село Усалған. Гүлфира Бекмұратова, анама. Кешелерде сен келесің түсіме, қоршалайсың еңді кішке қызыңды. Қалай анам, сен түсесің есіме, бұз дед қайғы толған жүректі. Орам бойлап авылымда барамын, көз алдында озып кеткен елларым. Анам менің құлағыма шалынады, кешелерде сенің ерларың. Сағынамын, қайғырамын, елаймын. Кім қоршалар мені бүгін, кім аңлар? Ұйқылағанда кім тыңлар тынысымды? Кел, ол тұршы яныма деп, кім айтар? Өз қолымын, кім ашатар асымды? Ақпан қара еріп, кім аңлатар? Сүйім толған көздерімен кім елітар мұңайған сыпатымды? Өсіп кетті кішке қызың бүкінде, қара шашын екі өрме бөлмейді. Юсан кімік ашы язықтан, қайғылардан, қиынлықтан сөнмейді. Екі әптем, екі менің қоларым. Біріншісі оң, екіншісі сол қолым. Аданасым, аман тұрсын ялғызым. Сен анам, маға қалдырған байлығым. Келе кешелерде түсіме, тек не пайда, уянғанда келмейді. Келсең екен, болар еді құрманым, тек анады, бақты екі бермейді. Мен Ерболдиева Аделина, маға 13 яс, Кумбатар ауылында яшаймын. Менің тұқымым Бұйрабас. Эльмира Муслимованың ятлауын айтпаға сүйем. Бағысланған менің авамға Гүлзара Нукова. Қайтып күліп ел арада жүрсем де, абыз яйып басқаларға күлсем де, ялғызлықта терін ойда қаламын. Сені ізлеп, елай турамын.
Неге кеттің? Неге мені тасладың? Жүрегімді неге менім ауырттың? Юрі едің бек сүйініп яшауға, тоймай кеттің сондай үлкен дүнияға. Гүлзарым деп ақырамын арада, есітпейсің, білдірмейсің барыңды. Келші, авам, олтырттағы қасымда, созшы маға йылы жұмсақ қолыңды. Етпейсің сен бала болып анаға, керек едің ана болып балаға. Кәрді шегіп, туры бәрі еуіқлар. Неге сен деп ойлап қалды көп яслар. Мойыншықтай қара еді көзлерің, ағыл судай таза еді сөзлерің. Бек ыспайы ярасықлы ақ сыпат, ярдамлыққа ойларыңды бағыслап. Қайтып күліп ел арада жүрсем де, ауыз яйып басқаларға күлсем де, ялғызлықта терең ойда қаламын. Гүлзарым деп йылай-йылай турамын. Амансыз ба, аяулы ноғай халқым? Мен Азиза Аджигелдиева. Атамның аты Артур. Менің тамғам Қыпшақ. Қарағас ауылдың 6-шы А кластың оқушысы. Әлі мен сізге Тайбат Керейтованың «Анама» деген ертоғын оқимын. Анам, маға атын сенің айлақ сыйлы, айтқан сөзін үйреткенін бек балы. Айташ, айтқанымды етейін. Қайтып сенің көңіліңге мен етейін. Мен қылықсыз атқа мініп йығылсам да, ярдан ұшып, тіслерімді қойдырсам да, янып, күйіп, ауырғанда сандырақлап. Тек сен, анам, юмарт анам, әру анам, олтырғансың мені сақлап. Кешелерде түсімде анам енесін, науды ашаштып, дәмлі еміс бересін. Үйренгемін, сен бересін, мен аламын. Сені көрсем, еркелеймін, бала боламын. Амансыз ба ноғай халқым? Мен Туңгатарова Азиза Жәлел қызы. Маға 10 яс. Менің тұқымым Шира Қыпшақ. Мен Ленин ауылдан. Мен сізге оқимын Шаматов Рамазан Баубек ұвылы, ятлауы Анамау. Егер болсам күнәлі, анам кеш мені. Хасиетім анам саға белгілі. Мен кешіліп анам саға келемін. Сағынамын анам сені, сүйемін. Мен кеткемін анам сенің түрінен. Мені қиын яшауда бір дейенмеген. Мен асырау анам саға болмадым. Оңсыз болып яшауда мен қалмадым. Еті тері шешермен, авлетім ұшын, иконасы берермен, еткенше күшім. Анам менім, ауырмай, көп yıllar яша. Anam benim, sıktama, muğlu oylanma. Anam benim, sügünüm, asığıp sağa, kulle bulup gelermin senin yanınğa. Sizdey bulup anamau, ata bolgaman. Sizdey bulup belime, kaygı algaman. Gerek uşun anamau, terek yığarman. Min nasipli bulmağa, yaşav kurarman. Ассаламу алейкум, ноғай халқым. Мен Рашид Русланұлы Ахматов, тамғам Шаужелі Қобаншы. 8-ші класқа дейін Сұрлыт қалада оқыдым. Әлі мен Асан апатлы Нариман орта мектебінің 9-ші класс оқушысы. Бәрі аналарды, қатын қыздарды байрамамын құтлаймын, қарындасын деген ятлауымды оқығым келеді.
Қарындасым, ең баалы әдемім, аяулаймын, сені күшлі сүйемін. Сені ойлап тұрар дайын жүрегім, артық сенен ешбіреу жоқ, білемін. Қарындасым, мен болармын тірегің, бұл яшаудың ұзын, қиын жолында, бір зат үшін ауырмасын жүрегің. Сен боласың әр заманда ойымда. Атам анам сенелдер бек бізге. Қарындасым, сенімдерің ақылармыз. Қартайғанда яслары етіп бізге, біз оларды аяға салып сақлармыз. Аллах сенің мұрадларың толтырсын, нәсібіңе сүйінейім яныңда. Саға деген қапылар кең ашылсын, сен боларсың әр заманда ойымда. Амансыз ба, Ноғай халқым? Мен Қарасу ауылдан Капиева Зухра Эрманбет қызы. Маға 10 жас. Оқимын Сургутта 4-ші класста. Мен тоғаншы. Әлі оқимын сізге, атаман анам анаға yazған ятлавды. Анам, сені бек күшлі сүйемін. Бергден сабылық yorаймын. Әрбір елі сөзіңді жүрегімде сақлаймын. Ана жүрек бек үйкен, тек балады ойлайды. Кішкелейін әдіблеп, бабырына басады. Менің анам, азиз анам, сені әр күн сағынам. Yaşamının manisi, yüreğimnin sablesi. Мен Рамазанова Самира, Ташкент қызы. Yaşаймын Республика Дагестанда, Күңгір ауылында. Менің тұқымым Мойнапа. Оқаймын сізге Мұрат Авезовтың ятлауын омақ қыз. Қайдай іспай аппақ қыз. Тек не хайыр омақ қыз. Күйдеріпті қоймақты, ашытыпты, қаймақты, бармағынан түсіріп, өйіпті, язаймақты. Тұрған тапыр құршақтай, көз яслар бұршақтай. Yaşаймын Терекли мектеп ауылында. Бүгін мен сізге оқып кеткім келеді Күртұрсын Мәмбетовтың бір ятлауын. Әзіз анам, қолларыңды өбемен. Әзіз анам, қолларыңды өбемен. Қолларыңды бесігімді бөлеген. Сыпатыңның әр сызығын білемен. Қайғыланған яды шатлы көлеген. Абыт алып, аяғымды басқанда айттың анам, «Юр сен балам, йығылма». Өскен сайын аяғыңды берк басып, яшауыңда қиынлықтан тығылма. Ауырғанда сен басымнан таймадың, кірпік қақпай көп кешелер өткірдің. Сүйігіңмен, жүрегіңнің отыман, сен балаңды аяғына көтердің. Ембебеңді егіт етіп өстірдің. Яшау бойы дүнияды кеземен. Тек әр ерде, әзіз анам, мен сенің сүйігіңді жүрегіммен сеземен. Ұзақ кетіп, мен келмесем көп заман, ауыр ойман жүрегіңді қинама. Біл сен, анам, сүйігімді, ойымды бағыслаймын, әзіз менің анама. Мен Исмаилова Амира, мен Шуша, Терекли мектептен ятлап кетем, yazған Джамиля Аманбаева. Тетем үйі ұзақта, мен барамын қонаққа, ағаш аз бар, көптерек, ясыл олен төгірек.